Жеңіске 70 жыл. Айтулы мерекеге орай облысымыздың жас боксшылары ашық біріншілік сайысын бастады. Былғары қолғап шеберлерінің дүбірлі додасына 2001 және 2002 жылы туылған жасөспірімдер қатысуда. Сайысты өткізуге облыстық білім және тілдерді дамыту басқармасы мұрындық болып отыр. Жастардың патриоттық сезімін артыратын біріншілік ақпанның 21-іне дейін жалғасады. Жасөспірімдер арасында бокстан өткізіліп жатқан облыстық іріктеу жарысының бірден-бір ерекшелігі жеңістің 70 жылдығына арналып отыр. Былғары қолғапта бақ сынауға өңіріміздің барлық аудандарынан жеңіс үмітін арқалаған 500-ге жуық спортшы қатысуда. Облыста ашық біріншілікке 417 спортшы, аудандардан 417 спортшы қатысып отыр. Яғни барлық ауданымыз жұмылдырылып отыр дегенде. Енді бұдан облыстан іріктелген оқушылар Құда қаласа республикалық чемпионатқа аттанады. Бүгінгі таңда облыс біріншілігімізде 32 алтын, 32 күміс, 64 қола медаль ойнатылып отыр. Жас спортшылар арасындағы дода 5 күнге созылады. Жеңіске жетіп, бас жүлдені иеленген жеңімпаздар наурыз айында Қызылорда қаласында өтетін жасөспірімдер арасындағы ел біріншілігіне жолдама алады. Аймақтық Қазақстанға іріктелу болып отыр. Бұған қатысып атқандар 417 оқушы қатысып атыр, 32 салмақта. Біздің алдағы мақсатымыз аймақты Қазақстанда барып Қызылорда қаласында ендігі айдың 24-28 аралығында болады. Соған жолдама алады осы жерден. Бірінші орнаған балдар барады. Ұйымдастырушылар мектеп оқушыларының патриоттық сезімін арттыру мақсатында басқа да спорт түрлерінен жарыстар өткіземіз деп жоспарлайды. Руслан Достаев, Батыр Оразбеков, Нұржан Ақжолов, оңтүстік ақпарат.